Парламенттің қос палатасы екінші сессияда 179 заң жобасын қарап, 102-сін қабылдаған. Бүгін мәжіліс пен сенат депутаттары жұмысын қорытындылап, атқарылған істерді жіпке тізді. Осы сессияда дәргерлердің мәртебесіне, зиянды еңбек жағдайында жұмыс істейтін адамдардың әлеуметтік төлемдеріне, вейптерге қатысты құжаттар қабылданды. Ерлан Қошанов созбалаңға салынып кеткен заңдарды да атады. Депутаттық сауалға сырғытпа жауаптар келетінін де айтты. Сонымен халық қалаулары Қазақстан үкіметінің жұмысына қандай баға береді? Өмір Серікбекұлы біліп келді. Қос палата мен үкімет мүшелерінің басы біріккен сессияны қорытындылау кезінде алғаш болып мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов сөз сөйледі. Осы сессияда күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет формуласының тиімділігі дәлелденген деп есептейді төраға. Айтуынша, депутаттар тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы заңға өзгерістер енгізді. Кредит беру кезінде қауіп-қатерлерді барынша төмендетуді көздейтін заң қабылдады. Вейптерге тыйым салынды, букмекерлік кеңселердің жұмысына қатысты шектеулер енгізілді. Ерлан Қошанов парламент қоржынында қаралуы тиіс 71 заң жобасы барын айтады. Депутаттық корпус енді бюджет, салық, құрылыс, су кодекстері бойынша жұмыс істейтін болады. Сонымен қатар біз мүлдем жаңа цифрлық кодексті күтіп отырмыз. Алдымызда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекет, есірткімен күрес, сот жүйесіндегі реформалар және басқа да мәселелерге қатысты заң жобалары бойынша ауқымды жұмыс күтіп тұр. Парламент, үкімет және сарапшылар қоғамдастығы үйлесімді әрі жан-жақты жұмыс істеуі қажет. Ерлан Қошанов үкімет мүшелерінен депутаттық сауалдарға салғырт қарамауды сұрады. Сонымен қатар кейбір заң жобаларына қорытынды шығаруға 8-9 айға дейін уақыт кетіп қалады екен. Осындай бюрократиялық кедергілерді алып тастап, жұмыла жұмыс істеуге шақырды төраға. Ал мәжіліс депутаты Жанарбек Әшімжан үкіметтің жұмысына 10 балдық көрсеткішпен 4,5 деген баға беріп отыр. Жалпы көбіне сыдыртпа жол жөнекей шығарып салма жауаптар келіп жатыр. Енді бұған премьер-министрден бастап үкімет мүшелері алдағы уақытта терең түбегейлі айналысамыз деген уәде берді. Көреміз, алдағы сессияда біз елден оралған соң бұл бағыттағы жұмысты жалғастырамыз. Ал мәжілісмен Абзал Құспан министрлер кабинетіне 2 апта сайын депутаттық сауал жолдап отырыпты. Арасында қанағаттанарлық жауаптар да бар екен. Абзал Құспан заң жобаларын қазақ тілінде дайындауға ықпал еткен депутаттардың бірі айтпақшы. Ол үкіметтің жұмысына орташа деген баға берді. Қанағаттанбайтын түсіміз әсіресе мына экономика мәселесінде, өндіріс мәселесінде енді өте төмен жағдай. Мысалы үшін үкімет мүшелерінің ішінде мен өз басым Тамара Қасымқызының келуімен көптеген оң өзгеріс байқап жатырмын. Өйткені ол кісі өзі тікелей байланысқа шығып, формальды емес, басшылық арқылы емес, жекелеген депутаттармен міне осындай мәселе көтеріп жатсың, мынадай комиссияға кел деп нақты-нақты жұмыстар бастап жатыр, мысалы үшін. Яғни әлеуметтік сала жағы кішкене бұрынғыдай емес, депутаттық корпусқа бетімен бұрылды деп айтуға болады. Жалпы осы сессияда палаталардың 5 бірлескен отырысы, мәжілістің 39 отырысы және сенаттың 43 отырысы өтіпті. Осы жиындарда 179 заң жобасы қаралып, 102-сі қабылданған екен. Айта кетейін, енді палата депутаттары парламенттік каникулға кетеді. 1 ай бойы олар өңірлерді аралап, халықпен кездеседі. 40-те қайта жұмысқа кіріседі. Өмір Серікбекұлы, Нурлан Утигенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.